Сәлем, достар! Мен мына Wellness деген, яғни омега 3 для детей, Wellness для детей омега 3, Орифлеймнің осы биологически активная добавка к пище дегенін өзім қолданғаныма, то есть балама қолданғаныма жарты жыл болды. 2023 жылдың тамыз айынан қолдана бастадым. Тамыз, қыркүйек, қазан, қараша, желтоқсан, қаңтар, ақпан, 7 ай болыпты. Осыны үзбей қолданамыз. Ол уақытқа дейін мен 7 айдың ішінде төртеуін қолданыппын. Мынау уже бесіншісі. Осы айда сразу екеу алып қойдым. Орифлеймнен заказ берсеңіздер болады. Баланың иммунитетін жақсартады. Омега 3 негізі бүкіл балаларға керек. 3 жастан асқан, жоғары жастан асқан балаларға арналған. Швецияда жасалынған, натуральный ингредиенты, яғни қоспасыз. Дәмі өте әдемі, мындай қышқылдау келген, майлы. Азанда бір ас қасық балаларыңызға бересіздер. Күнде азанда үзбеу керек. Яғни денсаулыққа өте пайдалы. Қазір грипп везде жүреді, көктемде де, күзде де, хоть жазда да. Біздің мынау не бар ғой, кондерға балалар шыдамайды, а үлкендер жүре береді кондерда жаздың күні. Вот желге де тоже шыдамайды, чуть что мұрны ағып қалады. Тфәй, тфәй, біздікі жақсы. Так что алам десеңіздер, Ватсапқа жазыңыздар или комментарий жазып кетіңіздер. Каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, менің контентімді қолдап кетіңіздер. Іске сәт!